Айдын күннің аманда бір жастағы баласынан қасақ ана көз жазып қалған ананың тағдыры қоғамда шу туғызған болатын. Мирастың баласы емес, ол талдығынға кетіп қалған сояқтың баласы деп. Бұл сараптама жасап, Мирастың шын мәнінде әкесі ме, әкесі емес пе, соны анықтау керек сияқты. Баланың әкесі деп, олардың бәрін жоққа шығарды. Жоғалды Мирас сені ішкізіп, болмаса есіңнен таңдырып, қорқытып, бір не дейді ана күш қолданып үйленді ма сені мені? Барлық адамдар, бізді көріп отырған миллиондаған көрермендер барлығы да енді ойлап жатыр, ақшаға сатылып, әйгерім мінекей өзінің баласын беріп жіберді деп. Мен балам түсіп қалды деп, мен менсінбеді. Ендіше бізде осы бір ерекше сәттің куәсі болайықшы Айдын бүгін Астарлы ақ студиясында. Шақырсақ бола ма? Ал, Айдын. Астарлы ақиқат. Сейсенбі күні КТК-да.